Елімізде 2025 жылға қарай шағын және орта кәсіпкерліктің жалпы ішкі өнімдегі үлесі 35%-ға дейін артады. Бүгін президентке Қазақстандағы бизнес белсенділіктің жай-күйі туралы баяндалды. Ұлттық құжатта кәсіпкерлікті дамытудың негізгі көрсеткіштері мен саладағы мәселелерді шешу жөніндегі шаралар қамтылған. Басынан бастап реттеу реформасы бизнестің жүктемесін 30%-ға азайтып қана қоймай, оңтайлы әрі түсінікті реттеуші орта қалыптастыруға мүмкіндік береді. Бұған қоса Бас прокуратура бизнесті қорғау жөніндегі бірлескен іс-қимылдардың кешенді жоспарын бекітті. Айта кету керек, мемлекеттік қолдау шараларының нәтижесінде былтыр 5200-ден астам жаңа кәсіпорын ашылды. Қазіргі уақытта шағын және орта кәсіпкерлік субъектілерінің саны 1,5 миллионға жуықтады. Онда 3,5 миллион адам жұмыспен қамтылған.